екенін есімізге түсірейік. Қандай ертегі кейіпкерлерін білесіңдер? Бауырсақ, сосын тағы да ертегі кейіпкерлері. Мақтағыз, сосын мысық, сосын аю, қасқыр, сосын бақа, дұрыс айтасыңдар. Енді маған айтып жіберіңдерші, ертегі кейіпкерлерінің көңілді кейіпкерлері болады және ашулы кейіпкерлері болады, иә? Енді ол бөлек. Қасқыр қай кейіпкерге жатады? Көңілді ма? Ашулы ма? Қорқынышты, иә? Жарайсыңдар. Ал қояншы? Қоян қандай кейіпкерге жатады? Қорқақ, дұрыс айтасың. Ал түлкіші? Түлкі қандай кейіпкерге жатады? Түлкі. Қу, иә, кішкене? Көңілді, иә, кішкене? Көңілді олар. Тағы да кейіпкер білесіздер? Аю. Аю қандай ол? Аю ашулы болады, иә? Дұрыс айтасыңдар. Ал енді біздер қазір барлығымыз көзімізді жұмып, ертегілер еліне саяхатқа барамыз. Барғыларың келе ма? Көзімізді жұмамыз. Көздеріңді жұмыңдар. Жұм. Алашамыздар көздеріңді. Жарайсыңдар. Қане ертегілер әлеміне көрпеге отыра қояйық. Дәле отырып, алдыңызда балалар әдемі гүл тұр екен, е? Қане гүлді алып, ертіп келе алып. Гүлді алып, қане? Жарайсыңдар. Балалар, енді қараңдаршы, не көріп тұрсыңдар? Сандық көріп. Бұл жай сандық емес, балалар. Сиқырлы сандық. Қане сандықты ашып, ішінде не бар екен көргіңіз келе ма? Көргіңіз келеді, қане көріп. Ашам. Жоша көзім ағып көрсетем. Келіп қарасын бар. Келеміз, тұрып жайлап келіп қараймыз. Сандық ішінде не бар балалар? Ертегі? Кейіпкерлері. Жарайсыңдар. Отырған. Енді қараңдар. Қане, мына ертегі кейіпкерлерін қандай ертегіде ойлайсыңдар балалар? Қандай ертегіде ойлайсыңдар? Шалқан ертегісі, жарайсыңдар. Шалқан ертегісінде бірінші кім тұру керек? Ата. Ата, жарайсыңдар. Қане, кел, Айша, атаны қоя ғой. Ата. Не егеді балалар? Ата. Не егеді? Шалқан егеді, дұрыс айтасың. Алдына ғой. Алдына. Қоя ғой. Жарайсың, отыра ғой. Екінші кім? Келе ғой. Нұралы. Екінші кім болу керек? Әже. Есімізге түсіріп бәрін атап өтейік. Әжеден кейін кім тұрады? Әжеден кейін кім? Қызы тұрады. Кел дере. Дере келе. Қызы тұрады. Қояғы. Қыздан кейін кім тұрады? Жоқ. Еркін. Қане, итті қояғы. Жарайсыңдар. Иттен кейін? Мысық. Жарайсыңдар. Ең соңында шалқан ертегісінде тышқан тұрады. Келе алады. Ең соңында мысықтан келе қоя ғой. Жарайсыңдар. Балалар, міне біздер шалқан ертегісінің кейіпкерлерін рет-ретімен қойдық. Дұрыс қойдық па? Шалқанды кім ертті бірінші? Ата ертті. Ата барып не істегісі келді оны? Жылғысы келді, е? Бірақ жылған жоқ. Жыла алмай көмекке әжені, немересін, итін, мысығын, тышқанды шақырды, е? Жарайсыңдар. Енді екінші кейіпкерлерімізді ашып қарамастан бұрын ойын ойнап алады, е? Ойын мынандай. Сендер қазір жеке-жеке тұрып, маған ертегі кейіпкерлерінің көңіл күйін көрсетесіңдер. Мысалы, Нұралы, қасқыр қандай болады? Ашулы, азулы болады, е? Қане қасқырды көрсетіп көрші маған. Тұрып орнынан тұрып. Қасқыр қалай істейді? Қасқыр қалай істейді? Деп, деп, е? Жарайды. Көрсетші. Көңіл күйін отыра бақ. Айша, сен қоянды көрсете аласың ба? Қане, орнынан тұрып, қоян қандай болады? Көрсете ал. Қоян. Қоян қорқақ болады, е? Секіріп қашады, е? Жарайсың.
пайдалы мысық, иә, қалайсыз мысық? Жарайсың. Тағы да итке бар. Тағы да итке білесіңдер. Аюды көрсете ғой, сен көр. Аюды. Қандай болады аю? Үлкен. Иә? Қане көрсете. О, деп аю. О, деп көрсет. Шығар даусыңды. О, деп шығар ау. Жарайсың, отыра бар. Жақсы. Қараңдар. Отырыңдар. Қараңдар. Енді айтыңдар маған. Бұл қай ертегінің кейіпкерлері? Үйшік. Үйшік. Жарайсыңдар. Бұл үйшік ертегісінің кейіпкерлері. Балдар, үйшікті қайда кездестіреді аңдар? Орманда кездеседі. Бірінші тышқан келеді. Келе ғой. Әсем көр. Бірінші тышқан келеді. Тышқан дауысын салып көреміз ба? Қайда салдыр? Үйшікке бірінші тышқан келіп тұрады. Содан кейін екінші үйшікке бақай келеді. Қане, қояға бақаны. Тұрып жүреді. Бақадан кейін қандай кейіпкер келеді? Қоян. Раяна келе ғой. Қоян қоя ғой. Екінші қоян келеді. Үшінші үйшікке. Содан кейін қандай келеді? Түлкі келеді. Түлкіден кейін қасқыр келеді. Айдың келесің қояға. Жарайсыңдар. Ең соңында қандай кейіпкер келеді? Аю келеді. Зере. Жоқ, зере қойғысы келіп тұр. Айды көрсетесің сосын ертең, иә? Міне қараңдар балалар енді. Мына жерде бізде үйшік ертегісінің кейіпкерлері. Балалар, аю келгеннен кейін не істейді үйшік? Үйшік сынып қалады, иә? Неге? Ол үлкен. Дұрыс айтасыңдар, аю үлкен, және ол үйшіктің үстіне көп кейіпкерлер кірді, иә? Содан кейін не дейді? Барлығы дос болып, не істейміз дейді? Үлкен үйшік жасап алайық дейді. Содан үйшік жасайды. Жарайсыңдар. Енді орнымыздан Ұзын құлақсыз қоян, ешкі қалды сықылы, қайлы жеріне кірді, сосын қара берді артына. Келе жатқан үш томпаңда көжеге екен өзіңе. Жарайсыңдар, отырағандар. Жарайсыңдар. Балалар, біздер бүгін сандықтан не шықты? Ертегі кейіпкерлерін шығардық, иә? Екі ертегі. Қандай ертегі? Шалқан, үйшік ертегісі. Жарайсыңдар. Одан басқа тағы да көптеген ертегілер білесіңдер. Мен сендерге қазір жұмбақ жасырайын. Сендер сол жұмбақта қандай ертегі кейіпкерін айтып тұрмын? Шешесіңдер, жақсы ма? Ал тыңдайық. Үйін жинап ертемен мейіз тауып алыпты. Мысығы келмеген соң, ол өкпелеп қалыпты. Мақта қыз ертегісі. Жарайсыңдар. Келесі ертегі тыңдайық. Әжеден де қашып кетті. Атасынан да қашып кетті. Кездестіріп біраз аңды, біраз жолдан асып кетті. Бауырсақ ертегісі. Жарайсыңдар. Келесі атай өзі салғанын, көрді өсіп қалғанын, ары тартты, бері тартты, тарта алмады. Шалқан ертегісі. Жарайсыңдар балалар. Қане енді көзімізді жұмып, тобымызға оралайық, иә? Көздерін жұмыңдар. Шалқан ертегісін сосын, үйшік ертегісін сосын, мақта мысық, бауырсақ ертегісін, сосын дағы ертегі, үш торай ертегісін. Жарайсыңдар, сіздерге ұнады ма?